Кешер Галимед и Ферде Жангалтар Ахпарат Такзмет и студия Даслан Бехмед, Бугинги Кирипиткин, Жангалтар Лигмен Танспулот Рамздар. Қостанай облысында тауық жұмыртқасының құны өсіп келеді. Мамандар айтып өткендей, бұл үрдіс әлі де жалғасын табуы әбден мүмкін. Қазақстан құс өсірушілер одағының мәліметінше, бұл саланы субсидиялаудағы проблема мен валюта бағамының көтерілуіне әкеліп соғуына байланысты. Өйткені құс өсірушілер жем дәрмендер мен жабдықтарды шетелден сатып алынатын көрінеді. Өткен ауыл шарашылық жәрменкесіне қостанайлықтар тауық жұмыртқасының артында көп метрлік кезекте тұрды. Себебі эспресс санатындағы жұмыртқа мұнда 380 теңгеден сатылды. Қазір дүкендерде 10 жұмыртқа құны 500 теңгеден асқан, ал бір жерде одан да жоғары. Десінше басқа санаттағы жұмыртқа қымбатырақ. Қазақстан құс өсірушілер одағының өсудің себебі халықтың сұранысы, сондай өз шығындарын құс фабрикалары үшін бағаның өсуімен жабу мүмкіндігі. Тағы бір қиындық мемлекеттік субсидиялау мәселесі. Сондай ақ қазіргі субсидиялау мәселесі өткір тұр. Бүгінде көптеген құс фабрикалар қыркүйек айынан бастап қаржаттың жетпісшілігіне байланысты субсидия алмайды. Сонымен қатар 2022 жылы субсидиялау ереже текшілде де бекітілді. Ал әзірге жергілікті атқарушы органдар өтінімдерді қабылдау процесін тамызда бастады. Содан кейін қаңтар ақпан айларында құс фабрикалары ережедегі қолданыстағы тармаққа байланысты субсидия ала алмайды. Ал өтінім бір сатылған өнімге ақы төленген сәттен бастап 6 ай ішінде беріледі. Бұған дейін мемлекет құс фабрикаларына бір жұмыртқа үшін 3 теңге субсидия төлеген. Ал өткен жылдан бастап субсидиялар азайған және олардың келесі жылы болатын факт емес деп атап өтті Руслан Шарипов. Фабрикалар қазір өз инвестицияларын ақтамайды және шығынға ұшырай алмайды. Бүгін Руслан Шарыповтың айтуынша, мемлекеттік қолдаудың жетіспеушілігі мен жемшөптің қиындығына байланысты Қазақстан бойынша 5 жұмыртқа құс фабрикасы өз қызметін тоқтатқан. Сонымен қатар құс өнімдерін өндірудің барлық компоненттері шетелден әкелінетін белгілі асыл тұқымды құс еті, жемшөп қоспалары, ветеринарлық препараттар, дәрумендер, жабдықтар мен басқалары валютаға бағамдалған. Әлемдік валюталардың бағамы тезінше өнімнің өзінің құнынан да қалыптасады. Қазақстан құс өсірушілер одағы президентінің пікірінше, оларды қолдау үшін елде жемшөп қорын құру қажет. Өйткені өзіндік құнының шамамен 70% жемшөп болып табылады. Егер олардың құны төмендету мүмкін болса, бұл жұмыртқаның бағасына тікелей әсер етеді. Субсидиялар да өз рөлін атқарады, егер олар сақталса. Қостанай облысында үш көліктің жаяу жүргіншілерді қағып кеткені туралы ақпарат редакциямызға келіп түскен болатын. Апат екі күннің ішінде орын алған. Екеуі оның біреуі туралы айтып өткен Қостанай қаласында жаяу жүргіншілер өткелінде жасалған. Ал облыстық тас жолдардың бірінде адам өлімімен соқтығысқан оқиғада орын алды. Оқиғалар туралы ресми ақпарат ала алмадық, бірақ полицейлер мен облыстық ішкі істер органдары жол қозғалысының қауіпсіздігін арттыру үшін қандай шаралар жасалып жатқанын айта кетті. Толығырақ келесі материалда. Қостанай облысында бір жарым тәулік ішінде жаяу жүргіншілерге үш рет соққы жасалды. Жоғарыда айтқанымды, олардың бірі жаяу жүргіншілер өткелінде Әл-Фараби даңғылы мен Қозыбаев көшесінің қиылысында 2-ші қазанда болған. Мұнда лада жүргізуші жаяу жүргінші қызды қағып кетті. Ол жедел жәрдем мен Қостанай қалалық ауруханасының травматологиясына орташа дәрежеде, бірақ өмірге қауіп төндіретін жарақат жеткізілді. Одан жарты сағат бұрын Алтынсарин мен Толстой көшелерінің қиылысында тағы бір жетелмейтін өткелде автобус реанимацияға жасалған 28 жастағы әйелді қағып кеткені белгілі болды. Куәгерлердің хабарлауынша, Қостанай Әулиекөл Сұраған тас жолында Аманқараған кентінде кеше таңертең көлік құралы жолдан дұрыс емес жерде өтіп бара жатқан әйелді қағып кеткен. Жәбірленуші сол жерде қайтыс болған. Мұндай оқиғалардың мән-жайларын тергеу жүргізіп жатқан Қостанай облысының полициясында бұл фактілерге ресми түрде түсініктеме берілмеді, бірақ биыл жаяу жүргіншілердің кінәсінен 16 жол көлік оқиғалары тіркелді. Онда 6 адам қаза тауып, 10 адам жараланды. Жыл басынан бері облыста жаяу жүргіншілерге соқтығысудың 95 фактісі тіркелді. Полиция оның қызметкерлерінің айтуынша, өткен жылмен салыстырғанда мұндай фактілердің төмендеуіне қол жеткізілген. Биыл Қостанай облысының жолдарында жаяу жүргіншілер өткелдерінің 68-ісіне жарық диодты белгісі орнатылды. Осы жаңалықтарды енгізу нәтижесі жаяу жүргіншілерге соққылардың 20%-ға төмендеуіне қол жеткізуге мүмкіндік берді. Лисаков қаласында жаяу жүргіншілер өткелдерінде инновациялық жарықтандыру орнатылды. Өткелдер Лисаковкада өткен жылы Мәңгілік ел және Бейбітшілік көшелерінің айналма қозғалысын жарықтандырды. Полицейлердің айтуынша, бұл адамдарға жолдан қауіпсіз өту қамтамасыз етеді. Проекторларды орнатқаннан кейін мұнда бірде бір соққы фактісі тіркелген жоқ, және биылғы жылы мұнда жарықтандырудағы 2 жаяу жүргіншілер өткеліне орнатылады. Олардың қалада барлығы 8 бар. Меңдіқара ауданында жаяу жүргіншілер өткелінің екі жарық модулі орнатылды. Біреу бұрын жаяу жүргіншіге соқтығысқан апат болған жерде. Қостанайда Барайдин көшесі нөмір 5-ші орта мектеп ауданында шақыру түймесі бар бағдаршам объектісі орнатылды. Сондай-ақ Карбышев пен Пойлевая көшелерінің қиылысында жұмыс істеп тұрған Абай даңғылы Нариманск көшесінің қиылысында салынып жатқан бағдаршам объектілерін шақыру түймесімен жабдықтау жұмыстары басталды. Сонымен қатар полицияның мәліметінше, қауіпсіздік қамтамасыз ету және жол инфрақұрылымын жақсарту үшін жергілікті атқарушы органдар жол қозғалысын ұйымдастыруды жетілдіру бойынша 227 ұсыныс жолданды.
Қостанай облысында қазір барлық аудандар автобус қатынасымен қамтылған. Өткен жылыда биылда жолаушылар тасымалы бойынша тендерлердің бір бөлігі өткізілмей қалған. Себеп шенеуніктердің айтуынша кәсіпкерлердің бұл аймақтарда жұмыс істегісі келмейді. Өткені нарықтағы бұл орында ауыл тұрғындары мобильді такси шақырту қосымшалары арқылы жүзеге асырылатын көрінеді. Толығырақ келесі материалда. Қостанай облысында жолаушылар тасымалы нарығының ауданаралық автобус маршруттарына қызмет көрсететін кәсіпкерлер кеткен. 2020 жылы пандемия туындаған мәселені екінші жыл бойы шешуге тырысуда. Сол кезде олардың бір бөлігі қалпына келтірілмей келеді. Өткен жылы мысалы жолаушылар көлігі мен автожол басқармасы тек 5 конкурсқа оң нәтиже көрсетті. Бұл да бесеу. Нәтижесінде облыста 23 қолданыстағы маршрут бар. 2020 жылға дейін сонда Қостанай облысы бойынша 50 адам жұмыс атқарады. Біз Әулиекөл, Денисов, Ментығар аудандарындағы елді мекендерді конкурсқа шақырамыз. Ағымдағы жылдың сәуір айында Амангелді Қостанай іске қосылды. Ол бұрын болмаған. Өкінішке орай Науырзым және Жангелді аудандарының елді мекендеріне автобустар ешқашан бармайды. Шенеуніктердің айтуынша бизнес тендерлерге қатыспайды, өйткені бұл істі тиімсіз деп санайды. Нарықта мобильді қосымшалар арқылы жеке көлігі мен такси бар ауыл тұрғындары орын алады. Мынадай сәт бар: халық инд-драйверді Яндексті пайдаланады. Адамдар мұны ыңғайлы деп санайды. Бұл тармақтар маршруттардың рентабельдігіне теріс әсер етеді және кейбір елді мекендер автобустың қатынасыз қалады. Сонымен қатар басқармада биыл Қостанай-Лисаков және Жетіқара-Қостанай автобус қатынасы іске қосылды маңызы зор деп санайды. Бұдан басқа 23 маршруттың жеке әлеуметтік бағыт болып танылды және бюджеттен тасымалдаушыларға субсидиялар төленеді. Жылына 122 миллион теңгеден астам қаражат бөлінді. Шенеуніктер атап өткендей, барлық басқа тасымалдаушылардан бұл ақшаны алуға мүмкіндігі бар, бірақ олар маршрутты әлеуметтік деп тану рәсімінен өткеннен ғана жүзеге асырылады. Арқалық қаласында жылу электр орталығын қайта жаңғырту жұмыстары аяқталып, қазір онда іске қосу жұмыстары жүргізілуде. Бұл туралы брифингте қала әкімі мәлімдеді. Сондай-ақ ол жылумен қамту жүйелерін 87%-ға тозғанын, бүгінде оларды қайта жаңғыртудың жобалық сметалық құжаттары әзірленіп жатқанын айтты. Арқалық қаласында атағы қандай түйткілді мәселелер шешіледі, толығырақ келесі материалда. Арқалықтағы 9 айдағы әлеуметтік экономикалық дамының қорытындылары және болашақ жоспарлары туралы осы қаланың әкімі өңірлік коммуникациялар қызметінде айтып берді. Бүгінде Торғай коммуналдық шаруашылық саласында бірқатар проблемалар бар. Қоғамдық көлік жұмысындағы қиындықтар, инженерлік инфрақұрылыммен байыпты айналысу қажет. Осы проблемалардың барлығы кезең-кезеңмен шешу үшін арқалық әкімі қаланы әлеуметтік экономикалық дамытудың 2023-2027 жылдарға арналған кешенді жоспарының жобасын әзірледі. Біз жалпы сомасы 483 миллиард теңгеге 110 іс-шара өткізуді жоспарлап отырмыз. Бұл жұмыстар республикалық жергілікті бюджеттер қаражатын және басқа да қаржыландыру көздерін тарту есебінен жоспары тәртіппен жүргізілетін болады. Мысалы, экономиканың өнеркәсіп секторын дамыту үшін жалпы сомасы 393 миллиард теңгеден асам инвестициялық жобаны іске асыру жоспарлануда. Нәтижесінде 3000-ға жуық жұмысшы орны ашылады. Әмірхан Асанов арқалықтағы сумен жабдықтау туралы да айтты. Оның айтуынша қаладағы су құбыры желілердің 87%-ы тозған. Қалада барлығы 34000-ға жуық адам орталықтандырылған сумен қамтамасыз етілген. Бұл жалпы халықтың 88%-ын құрайды. Арқалық қаласының су құбыры желілерінің жалпы ұзындығы 190 км-ді құрайды. Су құбыры желілерінің тозуына байланысты және бүгін қалада судың сапалы және үздіксіз берілуін қамтамасыз ету үшін үш елді мекенді сумен жабдықтау бойынша екі инвестициялық жоба іске асырылды. Северный кентінде 232 миллион теңгеге су құбыры желілерін қайта жаңарту жүргізілуде. Құрылыс жұмыстары өтуде. Осы шағын ауданда 2867 адам тұрады. Қала маңындағы Ашутасты кенті мен Арқалық аңғары жалпы ұзындығы 51,15 шақырым су құбырының құрылысы жүргізілуде. Жобаның құны 869 миллион теңге. Жұмыстар 2023 жылы аяқталады. Әмірхан Асанов арқалық жылу энергетикалық орталығы туралы да айтты. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылы нысанда жылу энергетикалық орталығын отын мазутынан көмірге ауыстыру бойынша ауқымды қайта құру жүргізілді. Қазір кәсіпорында іске қосу реттеу жұмыстары жүргізілуде. Арқалық жылу энергетикалық компаниясының кезекті жылыту маусымына 35 мың тонна көмір сатып алуға облыстық бюджеттен 532 миллион теңге бөлінді. Қазіргі уақытта келісімшарт жасалды. Отын жеткізу кестеге сәйкес жүзеге асырылады. Сонымен қатар арқалық жылу энергетикалық орталық үшін арнайы техниканы сатып алуға облыстық бюджеттен 285 миллион теңге бөлінді. КамАЗ, бульдозер, самосвал, автобус және трактор сатып алынуда, деді. Әмірхан Асанов арқалықта жолмен жабдықтау жүйесі 87%-ға тозғанын айтты. Қазір ұзындығы 39 км жылу желілерін реконструкциялауға жобалық сметалық құжаттар әзірленуде. Жас толқын 2022 4-ші республикалық байқауының қорытындысы салтанатты түрде өткізілді. Балалар жылы мен Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдық мерейтойы қарсаңында ұйымдастырылған отырған шараға 83 өтінім қабылданған. Аталмыш шараның мақсаты жас патриоттарды тәрбиелеу, суретшілер мен қолөнершілерді қолдау көрсету болып табылады. Байқауға Қостанай облысының аудандары мен сондай-ақ Астана, Қарағанды қалаларының суретшілері мен қолөнершілері атсалысқан.
Жас толқын 2022 4-ші республикалық байқауының қорытындысы Қостанай облыстық тарихи-өлкетану музейінің бейнелі өнері бөлімінің экспозиция залында көрме қойылу өткізілді. Шараға қала және аудан бойынша 83 өтінім келіп түскен. Ал көрме залында түрлі суреттер мен қолөнер бұйымдары 116 экспонат орнатылған. Аталған тақырып аясында байқаудың көптеген қатысушылары қаздар алқасына балық шаққа сондай-ақ көрнекті мемлекет қайраткері ғалым ағартушы ұлт ұстазына арналған жұмыстарын жолдаған. Байқау жұмыстары 4 номинация бойынша бағаланды. Кескіндеме, графика, мүсін, сәндік қолданбалар өнері. Біз осымен 4-ші рет республикалық деңгейде, 15-ші рет облыстың ауқымында жас толқын байқауын өткізіп отырмыз. Біздің байқауымыз жыл сайын ауқымы жағынан да, мазмұны жағынан да, қатысушылар саны жағынан да, тақырыптық жағынан да молайып байып келе жатыр. Оған бүгін тағы да көз жеткізіп отырмыз. Бұл дегеніміз жалпы еліміздің өнер адамдарына, жастарға деген қамқорлығының айқын көрінісі. Байқауға қатысушылардың барлығы қатысқан, растайтын сертификаттарға ие болды. Барлығы 4 номинация болса, олардың әр номинациясына 3 жүлделі орын және ақшалай сертификаттар берілді. 116 өнер туындысының арасында суретші Салтанат Қасымованың да суреті бар. Небәрі 2 күннің ішінде Ахмет Байтұрсынұлының суретін салып, желім мен ас шайын пайдаланып ерекшеленген. Ахмет Байтұрсыновтың автопортретін сомдадым. Онда шай және шаймен клейден жасалынған. Аймақтағы университетіміздің өнер кафедрасының 4-ші курс студенті қазақ енақыштағы ерлерге арналған белдік пен әйелдерге арналған құсмұрын сақиналарын ұсынған. Қолданылған материалдары таза күміс, ал белдік таза былғары теріден дайындалып ерекше тастармен көмкерілген. Өзімнің қазақтық ұлттық нақыштағы зергерлік бұйымдарымды әкеліп отырмын. Бұл жерде қазақ енақыш жасалған ерлерге арналған белдік, белбеу, одан кейін әйел адамдарға арналған құсмұрын сақиналар. Олардың біреуі алтынға жаратылған таза күмістен жасалған сақиналар. Оларды дайындауға қазіргі таңда менде көбіне 2 аптадан артық уақыт кетті, ал белдікке менде 1 айға жуық уақыт кетті. Себебі үлкен жұмыс. Мен үшін оқу мен бірге жұмысты алып жүру қиындыққа соққаннан кейін ұзақ уақытқа созылды. Әке жолын қуған Бекзат Амангелді ауданының тумасы алдағы уақытта қолөнер шебер атанып жоғалып жатқан мұраны жаңғыртсам дейді. Аслан Бехмет, Хамза Нұрпейіс, Алау телеарнасы. Бүгінге келіп жеткен жаңалықтар Легосымен тәмәм. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.